Армысыздар ағайын, ұлттық арнаның тікелей эфирінде арнайы шығарылым. Сіздермен бірге Альбина Әшім. Алматы іргесінде болған ұшақ апатына қатысты жаңа ақпарат. Мемлекет басшысының тапсырмасымен ішкі істер министрлігі бұл факт бойынша қылмыстық кодекстің 344-ші бабының 3-ші бөлігіне сәйкес сотқа дейінгі тергеу жүргізіп жатыр. Ұшу-қонуы жолағына тексеріс жүргізілген. Әуе кемесінен өздігінен жазғыш құралдары мен борт журналы алынды. Қазіргі уақытта ұшақтың құлау ауданын тексеру жалғасуда. Іске халықаралық талаптарға және осы санаттағы қылмыстық істерді тергеу ерекшеліктеріне сәйкес халықаралық авиация комитетінің және ұшақты дайындаушы зауыттың өкілдері қатысады. Тергеу барысында барлық құжаттар, аудио және бейне жазбалар зерттеледі. Жедел тергеу тобы бірнеше нұсқаны, соның ішінде кеменің техникалық ақауын, ауа райы және метеорологиялық жағдайларды сондай ұшу кезінде жіберілуі мүмкін қателерді пысықтайды. Айта кетейік, апатқа ұшыраған әуе кемесі 1996 жылы Голландияда Фоккер зауытында салынып, 2020 жылдың 21 мамырына дейін ұшу жарамдылығы сертификатына ие болған анықталды. Ұшақ апатын зерттеу мақсатында бүгін кешкі 6:40-та Мәскеуден сарапшылар келеді. Оқиға орнында жедел тергеу тобы жұмыс істеп жатыр. Олар борттың өздігінен жазу құрылғысын тапты. Енді ұшақтың қара жәшігі мемлекетаралық авиациялық комитетіне жіберілмек. Бұл туралы еліміздің вице-премьері Роман Скляр мен аталған ұйымның төрағасымен келісім болған. Ұшақ апатында ең ауыр жағдайда түскен жолаушылар 4-ші қалалық клиникалық ауруханасында жатыр. Бүгін жансақтау бөліміндегі 8 науқастың екеуіне операция жасалды. Бір адам палатаға шығарылды. Ал дәл қазір ауруханадағы жағдай туралы Алмат Абдраман тікелей байланысқа шығып хабарлайды. Алмат, басқа науқастардың жағдайы қалай? Алмат, сіз эфирдесіз. Науқастардың жағдайы қалай? Рахмет, Альбина. Операция жасап шыққан хирургтармен тілдестім. Олар палатаға ауысқан науқастың жағдайы жақсы, туған туыстары жанында деді. Бірақ бізге сұхбат беруге мүмкіндіктері болмады, себебі олардан да басқа науқастарға операция жасаулары тиіс. Дегенмен осы аурухананың 3-ші қабатында психологтар жұмыс істеп жатыр. Кеше жүрген 20 психолог бүгіннен бастап кезекшілікке ауысты. Олар әр палатаға кіріп шығып, науқастардың хал жағдайын біліп, туған туыстарына кеңес беріп жатыр. Дәл қазір менің қасымда қабылдау бөлімінің меңгерушісі Қанат Тәңірбердіұлы тұр. Қанат Тәңірбердіұлы, жалпы қазіргі ауруханадағы жағдай қалай, сол жөнінде айтып өтсеңіз. Енді кеше әуе жол көлік оқиғасынан көптеген науқастар жеткізілді. Қазіргі таңда 7 науқас реанимация бөлімшесіне ем алып жатыр, 11 науқас бөлімшелерде ем алып жатыр. Реанимацияда науқастардың жағдайы ауыр, тұрақты, барлық дәрі-дәрмектер жеткілікті. Қазіргі таңда бір науқасқа мойын омыртқасына ота жасалды. Жағдай ауыр, тұрақты. Осы сәтте бір науқастың бел омыртқасына ота жасалып жатыр. Рахмет, Қанат Рубердің. Дәл қазір Алматы, Нұрсұлтан, Алматы облыстарынан келген білікті дәрігерлер бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдеріне сұхбат беруге әзір. Қазір дайындық жүріп жатыр. Сондықтан ол жерден де ақпарат береміз. Күтіңіздер. Альбина, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Алмат. Бізбен тікелей байланыста тілшіміз Алмат Абдраман болды. Апатқа ұшыраған ұшақ ішінде қаза болғандардың бірі небары 21 жастағы павлодарлық Сәния Аманжол. Жастарын мектебінің түлегі. Оқуды үздік бітірген ол ұлттық бірыңғай тестілеуден ең жоғары 127 балл алған. Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінде туризм мамандығы бойынша оқып жатқан Сәния 6 айдан соң 4-ші курсты тәмамдап, туған жеріне оралуды армандаған. Кеше ол Алматыдан Павлодарға ұшайын деп тұрып, Нұрсұлтан қаласына билетін ауыстырған екен. Әуе апатына қатысты суыт хабар ешкімді бейжай қалдырмады. Қайғылы оқиғаны естіп, есеңгіреп қалған ел жұрт. Қара жамылған отбасыларға қайғыра көңіл айтты. Зардап шеккендердің тез сауығып, отбасылармен қауышуын тіледі. Алматы қаласында ұшақ апаты
бізге оқиғасы біздің басымызға жай түскендей болды. Біз қазақстандықтармен бірге қайғырамыз. Нау қаза тапқандардың алдары пейшарты кеңіш болсын. Больницада жатқан, алыватқан адамдар емдері шипа болсын. Тек екені жаңа тудың шұғыл шарасын алу керек қой. Сирек оқиға азаматтарымыздың тағдыры шешіп өткеніне қатты қиналамыз. Түскен еңсені халықтың бірлігі ғана көтереді. Сондықтан бұл ретте халықтың бірлігінде біз көріп отырмыз, құтқару жұмыстарына қарапайым азаматтардың да атсалысып қатысып отқанын да көріп отырмыз. Президентіміз кеше жедел мәжіліс өткізіп, бұл бағытта комиссия құрылып, барлық әуе көліктері тексерілетін болды. Бұның нақты нәтижесі шығып, алдағы уақытта елімізде жол көлік болсын, ұшақ апаттары қайталанбаса екен деген тілегіміз бар. Бельгия жұрты мен осы елде тұратын қандастарымызда барша қазақстандықтардың қайғысына ортақ. Қаралы хабарды ғаламтор арқылы естіп білген олар әуе апатынан шейіт болған жандардың туған туыстарына көңіл айтып, жылы лебіздерін білдіріп жатыр. Әуе апаты жайлы естіп төбемнен жай түскендей болды. Өзім шетелде тұрсамда жүрегім Қазақстан деп соғады. Үнемі елімнің, халқымның тілеуін тілеп отырамын. Қаралы хабар қабырғамды қайыстырды. Қаза болғандардың иманы саламат болсын. Зардап шеккен азаматтардың тезірек сауығып кетуіне тілектеспін. Мұндай қайғылы оқиға енді ешқашан қайталанбасын. Мен сіздермен біргемін. Бұл үлкен трагедия. Жаңа жылды өз үйімде қарсы алсам деген арманына жетпей бақиға аттанған жандар, балам, бауырым, жақыным келеді деп сағына күткен атана, туған туыс қайғыдан қан жұтты. Ауыр қаза. Барша қазақстандықтарға қайғырып көңіл айтамыз. Бельгия сіздермен бірге. Бекем болыңыздар. Иә, ұшақ апаты барша қазақстандықтардың қабырғасын қайыстырды. Теріскейліктер де қаза тапқандардың жақындарына көңіл айтып, зардап шеккендердің тез сауығып кетуіне тілекші болып отыр. Қайғылы хабарға душар қылған әр қазақтың қабырғасын қайыстырған апатты жағдайға жаным құлазып тұр. Жарақат алған адамдар тезірек емдесін. Өмірден өткен марқұмдардың жақындарына қайғырып көңіл айтамын. Жан азасы мұн отын жағып алды. Қара тамба алқасын тағып алды. Жүз жұлдызым аспаннан ағып түсіп, кейбірінің перештесі қағып алды. Азат атам жүздеде бауыр етім, татырды ғой тағдырдың қасіретін, бірақ өмір бұны мен тоқтамайды, шаттығы ерге жол басар қазіретім. Ал осы жан түршігерлік апаттан кейін аты шулы Бекэйр әуе компаниясының қызметі уақытша тоқтатылды. Сондай ақ елімізде Фоккер 100 ұшағының ұшуына әзірге тыйым салынып отыр. Өйткені арнайы құрылған комиссия мен тергеушілер тобы дәл осы ұшақ түрімен болған трагедияға не себеп болғанын анықтауы тиіс. Жалпы ұшағы құлаған әуе тасымалдаушысы жайлы не білеміз? Тілшіміз толықтырсын. Ұшағы құлап, жолаушылары қаза тауып жатқанда Бекэйр әуе компаниясы салқынғандылық танытқандай жұртты жұбатқанды қойып, апатқа қатысты жөнді мәлімдеме жасаған жоқ. Тіпті дауға қалған тасымалдаушының өкілі апатқа ұшыраған ұшақ техникалық тексерістен өтті ме деген сауалға жауап бере алмай қиналды. По техническому я сейчас не могу вам. Ұшақтың техникалық жағдайы бойынша жауап бере алмаймын. Бір білерім, бұл Алматы мен Нұрсұлтан арасында тұрақты түрде жолаушы тасымалдайтын әуе кемесі. Өзге ештеңе айта алмаймын. Қазір тексеру жүріп жатыр ғой. Кейін барлығы белгілі болады. Ұшақтың техникалық жағдайына қатысты сұрақтың туындауы бекер емес. Көп мемлекетте ұшырылмайтын Фоккердің жолаушы тасымалдағанына ширек ғасыр болған. Оның үстіне бұл Фоккер 100 әуе кемесімен елімізде болған алғашқы оқыс оқиға емес. Бұған дейін бірнеше рет апатты жағдайда қонған еді. Әрі 3 жыл бұрын Бекэйр әуе компаниясына тиесілі осындай ұшақтың алдыңғы шассиі шықпай қалған есте. Сөйтіп жанармайы таусылғанша бір сағат бойы әуеде қалықтап, ақыры көбік төгілген алаңға қонған еді. Абырой болғанда жолаушылар аман қалған болатын. Молодцы, пассажир. Молодцы, красавцы.
Енді осы Фоккер лайнеріне әзірге шектеу қойылып, атышулы Бекейердің қызметі уақытша тоқтатылды. Сондықтан тергеу аяқталмайынша жолаушы тасымалдай алмайды. Жалпы Бекейер тура 20 жыл бұрын құрылған әуе компаниясы. Алғашында арнайы тапсырыстар бойынша көкке көтерілсе, 2011 жылдан бастап жолаушы тасымалдайды. Еліміздің 12 қаласына ұшатын лоукостер ішкі бағыттағы адам тасымалы бойынша Air Астанадан кейін екінші орында. Ал ақпарат көздерінде жарияланған мәліметке сай, Бек Эйрдің қожайыны Нурбол Султан, 113 миллион доллар қаржысы бар олигарх, еліміздің ең ауқатты 50 адамының бірі. Президент Қасым Жомарт Тоқаевтың жарлығымен 28 желтоқсан жалпыұлттық аза тұту күні деп жарияланды. Бүгін елімізде қаралы күн. Мемлекеттік ту төмен түсіріліп, салтанатты іс-шаралар, телеарналардағы ойын-сауық бағдарламалар тоқтады. Тәуелсіз Қазақстанда аза тұту күні осымен 8-ші рет жарияланып отыр. 2006 жыл 22 қыркүйек. Қарағанды облысында Ленин атындағы шахтада метан жарылып, 41 адам қаза тапты, 7 адам жараланды. 2008 жылы 14-16 қаңтарда Қарағанды облысындағы ArcelorMittal Теміртау компаниясына тиесілі Абай шахтасында метан жарылып, 30 адам қаза болды. 14 адам ауыр жараланды. 2010 жыл 16 наурыз. Қызылағаш су қоймасындағы бүгін бұзылып кетіп, Қызылағаш ауылын су алды. 45 адам қаза тапты. 2012 жыл 5 маусым. Шығыс аймақтық шегара қызметі Үшарал отрядының Арқангерген заставасында 14 шегарашы мен бір қорықшы өлтірілген. 2012 жыл 27 желтоқсан Шымкент маңында ұлттық қауіпсіздік комитеті шегара қызметінің ұшағы құлап, борттағы 27 адам түгел қаза тапты. 2013 жыл 31 қаңтар Скат компаниясының Көкшетау Алматы бағытындағы ұшағы Алматы маңындағы Қызылту ауылы маңына құлап, 5 экипаж мүшесі мен 16 жолаушы көз жұмды. 2016 жыл 9 маусым Ақтөбеде радикалды топ 2 қару-жарақ дүкенін тонап, әскери бөлімге шабуылдаған. Атыстан 21 адам мерт болды. 2019 жыл 28 желтоқсан. Бек Эйр компаниясының Алматы-Нұрсұлтан бағытындағы ұшағы Қызылту ауылы аумағына құлап, 12 адам қаза тапты. Түркістан жұртыда қаза тапқандардың отбасына қайғыра көңіл айтуда. Барлық ойын-сауық шаралары тоқтатылып, мемлекеттік мекемелерде жоспарланған жаңа жылдық кештерге тыйым салынды. Әкімшілік ғимараттарында мемлекеттік ту төмен түсірілді. Бас шыршаның шамы өшірілді. Төтенше жағдайлар департаменті шұғыл желіні іске қосты. Қайтыс болған азаматтардың туысқандарына, ағайындарына, ұл-қыздарына бүкіл түркістандықтардың атынан, Түркістан облысының 2 миллион халқы атынан, мына Қожа Ахмет Яссауи жатқан қасиетті топырақтың атынан қайғырып көңіл айтамыз. Түркістандықтар зор күйзеліске түсіп, өте ауыр жағдайды қабылдадық. Айналайын ағайындар, қаншама ұшақтан ұшуым деп, қанша отбасы, ойрандарым, біреулер жесір қалып, біреулер бала шағасынан айырылып, зор қайғыға ұшырап отырмыз ағайындар. Бірақ енді Алланың ісі, біз бұған берік болуымыз керек. Апатқа қатысты келіп түскен тағы бір жаңа ақпарат. Осы уақытқа дейін елордаға бір адамның мәйіті жеткізілді. Түстен кейін тағы қаза тапқан бір жолаушының денесі әкелінеді. Кешелі бері әуежайдың кол орталығына 50-ден астам адам хабарласқан. Дәл қазір әріптесіміз Раушан Сайлауқызы бізбен байланысқа шыққалы тұр. Раушан, қолыңызда қандай тағы бір ақпарат? Рахмет, студия. Дәл қазір біз Нұрсұлтан Назарбаев әуежайында тұрмыз. Мұнда кешелі бері құрылған орталық штаб мүшелері қызу жұмыс үстінде. Осы жалпы орталық штабтың құрамында 40-қа жуық адам бар. Олар заң саласының өкілдері, медицина мамандары, прокуратураның өкілдері де бар. Жалпы орталық штабтың негізгі атқарып жатқан қызметі қандай? Бұл туралы Нұрсұлтан Назарбаев әуежайының ресми өкілі Тілеген Әбішев жауап береді. Тілеген мырза, жалпы кешеден бері жолаушыларға қалай көмектесіп жатырсыздар? Жалпы бүгін еліміздегі жалпы ұлттық аза тұту күніне байланысты кешегі Бек Эйр әуе компаниясының ұшағында қаза тапқан жолаушылардың туған туысқандарына Нұрсұлтан Назарбаев халықаралық әуежайының атынан
қайғыларына ортақтасып көңіл айтамыз және зардап шеккен жолаушылардың тезірек сауығып кетуіне тілектеспіз. Өздеріңіз көріп отырғандай, міне орталық штаб кешегі оқиғадан кейін құрылды. Тәулік бойы жұмыс жасап жатыр. Бүгін міне екінші күн кешеден бері осы орталық штабқа 50-ден аса қаза тапқан жолаушылардың туған туысқандары хабарласты. Олардың 31-і кеше Air Astana әуе компаниясының көмегімен Алматы қаласына жеткізілді. Оның ішінде бүгін таң сағат 5-те қосымша 18 адам қосымша рейспен Алматы қаласына жеткізілді. Бұл жерде айта кететін қаза тапқан жолаушылардың туған туысқандары, олардың ішіндегі адамдардың жас ерекшеліктеріне байланысты осы әуе компаниясы мен әуежай басшылығының атынан арнайы қосымша дәрігер жіберілді. Сонымен қатар осы осы штаб орталықта психолог мамандар да жұмыс жасап жатыр. Кешеден бері бізге келген жолаушылардың туған туысқандарына қажетті көмек көрсетілді. Және тағы да бір ақпарат, осы Елордаға бүгін бір мәйіттің жеткізілгені туралы айтылды. Осы жөнінде толығырақ айтып кетсеңіз. Рас айтасыз, бүгін таңертең сағат таңғы сағат 8-де Нұр-Сұлтан қаласына Air Astana әуе компаниясының 951-ші рейсімен кешегі ұшақта қаза тапқан бір жолаушының мәйіті жеткізілді. Қосымша айта кететін, қазір кол орталыққа бүгінгі күні бізге хабарласып жатқан жолаушылардың көпшілігі кеше, мәселен, психологиялық және қандай бағытта қайда бару керек жөнінде қолдау көрсетіп көмек сұраса, бүгінгі жолаушылардың басым бөлігі өздерінің билеттерін қашан және қай бағытқа ауыстыратын туралы хабарласып жатыр. Біз оларды Бекэйр әуе компаниясының колл орталығына жіберіп жатырмыз. Ол жерде билеттер 100% немесе басқа әуе компанияларының бағыттарына ауыстырылып жатыр. Қазіргі таңда әуежай штат режимде жұмыс жасап жатыр. Кешегі күні Бекэйр әуе компаниясының қатысуымен 5 бағытта ұшу шегерілген болатын, өздеріңіз білесіздер. Оның ішінде 500-ге жуық жолаушының кеше билеттері қайтарылып, олар өз діттеген жерлеріне жеткізілді. Жақсы, рахмет сізге. Жалпы осы апатқа байланысты кеше Бекэйр әуе қатынасының ұшырылуына шектеу қойылды. Осыған байланысты 31-ші желтоқсанға дейін билет алған жолаушылардың билеттері түгел қайтарылды. Жалпы бұл бағытқа 9157 билет алынған екен. Және де осы апаттың салдарынан зардап шеккен жолаушылардың туған туыстарына тегін тасымалдауға мүмкіндік бар. Әзірге мендегі бар ақпарат осы. Біз осы орталық штабтың қандай қызмет атқарып жатқаны, қандай жоспарлары бар екенін өз бақылауымызда ұстаймыз. Сондықтан хабар күтіңіздер. Студия, сөз кезегі сіздерде. Рахмет, Раушан. Бізбен тікелей байланыста Раушан Сайлауқызы болды. Ұлт қабырғасының қайыстырған апатқа байланысты ұлттық арна бүгін тікелей эфирде 2 сағат сайын арнайым шығарылым арнайды. Келесі шығарылымыз 14:00-де. Аман болайық.